Үнемі сұранысқа е болып, әрі елдің ең сүйікті әнші атану барлық өнер адамдарына бірде бұйырмаған. Заңы қатал шоу-бизнесте жұлдыз болып қалу оңай еместігінде өнер иелер жақсы білет. Сондықтан болар, олардың басым бөлігі сахнадағы өнерінен өзге жеке кәсіптері бар. Алайда көз тиеме, не сөз тиеме демекен, әйтеуір бастаған істерін елден жасырып әлек. Айтпаймын. Шоу-бизнес жұлдыздарының елден жасырған қандай кәсіптері бар? Айналысып көргем, бірақ жолым болмады. Содан кейін қоя қойдым. Айналыспаймын. Ондаймен айналысуға менің шыдамым жетпейді. Ғаламтор, жалпы, тағы қандай жұмыс бар? Документ жағы, сосын сондай бір жұмыстар бар ғой. Мен шыны керек нөлмін. Осыдан 3 жыл бұрын әнші Рамазан Стамғазиев кірпіш зауытын ашқан. Алайда көп ұзамай, ол кәсібі шығынға ұшырап, жабылып қалады. Басты себеп әнші сауданың қыр-сырын жетік меңгермегендігінде, онысын жұлдыздың өзі де мойындайды. Болғанда аты менікі, жалпы соны өзімнің туған бажам жүргізген болатын. Енді ол өмірден өтіп кеткеннен кейін сол нәрсені ары қарай жалғастыра алмадым. Өйткені оның да жүргізу тілін білу керек, жолын білу керек. Одан кейін бизнес деген нәрсені өзі басы қасында жүрмесеңіз, ол ұстағанның қолында әлгі айтқанның аузында кететін нәрсе ма деп қалды. Ал өмірде де өнерде де жұптары жарасқан Жазира мен Жанболат болса, ән айтудан өзге саланы меңгеріп көрмепті. Жалпы мен өзім саудаға білдем жоқпын. Тіпті біз мініп жүрген көлігіміздің өзін сата алмаймыз. Бізге біреу сатып береді, немесе біз біреуге қарызға береміз. Өзіміздің танысымызға, немесе оны сыйлаймыз. Сондай, ал бір нәрсені алып, сату деген өнер жоқ. Өткен аптада әлеуметтік желі арқылы жасырын кәсіппен айналысатын біраз әншінің есімі жария етілді. Солардың арасында әнші шоумен әрі асаба Нұрлан Албанның да есімі бар. Кім Нұрлан Албан, сіздерден алды ма? Алды, алды. Нұрлан Албан алып кетті, миллион жарымын. Сені Махмудидің мамасы алып кетті машинасы. Бейне көріністе желілік маркетинг ұйымдастырушысы әнші Нұрлан Албанның да өздері арқылы 1,5 миллион теңге ақша тапқаны жайында айтады. Осы ақпаратқа қатысты әншінің өзінен біз сұхбат ала алмадық, себебі Нұрлан қалада болмады. Дегенмен әнші желілік маркетингпен осыдан бірнеше жыл бұрын айналысқан жасырмады, ал бүгінде ол кәсіптен қол үзген. Әнші Шахизада желілік бизнесті жақсы меңгерген. Бұл сауданың түрімен айналысып жүргеніне де 7 жыл. Бүгінде ол майын ішіп, жілігін шағатын дәрежеге жеткен. Бірде аз табасын, бірде тіпті таппайсын. Сондай да, сондай сияқты. Енді ол тікелей халықтың жағдайына байланысты ғой. Шахизада қаржыны сақтап, оны қалай көбейту керектігін үйрететін қаржыгер кеңесші. Сетево маркетингте қаржы кеңесшісі болып жұмыс жасаймын. Мен мынандай нәрселер сатпаймын, алмаймын. Қаржы туралы, құнды қағаздар туралы, акциялар туралы дұрыс ақпаратты жеткізу. Ол менің жұмысым. Өнер жолының мәңгілік еместігін жақсы түсінеді. Бұл салаға әншіні өмірлік жара келген. Маған себепкер болған әрине өзім қасында жолдасым. Ол кісі есепші, ол кісі экономист, финансист. Сол кісі маған бір күні айтты, көрді, мен ақша табам, шашам. Шахизада бос жүрмей өзінің өнердегі әріптестерінде бұл кәсібіне тартқан. Олардың қатарында әнші Бағдат Сәмединова, Нағима Есқалиева, Жанар Айжанова, Әлшер Кәрімов те бар. Ал Алтынай Жорабаева болса, жұмған аузын ашпады. Қандай кәсібі бар, немен айналысатынын да көпшіліктен жасырды. Шоу-бизнес өкілдерінің біразы өздерінің айналысып жүрген кәсіптерін жасырса, енді бірі жар салып жариялауға үйір. Осыдан бірнеше жыл бұрын жеке кәсіпкерлікті қолға алған Қайрат Нұртастың қадам алға басты. Киім сататын бутигі мен журналы бар. Ал әнші Бүркіттің қосымша табыс көзі автокөлік саласы болса, Музарт ұжымының басты пайдалы бизнесі дыбыс жазатын студиялары жалға беріп жанбағат. Жұлдыздардың осы және өзге де жаңалықтарын біз қалт жібермеуге тырысамыз. Бүгінге осы.